Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер, ТДК 42 телеарнасының эфирінде апталық ақпар сараптамалық бағдарламасы бағдарлама тізгінінде мен Жандос Хамза. Осы аптада елде және өңірде осы аптаның бедерінде болған жаңалықтардың бір сыпырасы төмендегідей. Мержан Мінайдарұлы Сатқанов Орал қаласының әкімі болып тағайындалды. Осы аптаның ортасында облыс саясатында бірқатар ауыс-түйістер болды. Сонымен кім қайда барды, экс-әкім қайда қалды? Өңірімізде өте өзекті болып отырған алыс аудандарға салынып жатырған жолдың уақытылы жетпеуіне өкілетті орган өкілдерінің өздері кінәлі. Жөндеу жұмыстарын уақытылы жүргізбеген лауазымды қызметкерлер жұмыстан босатылды. Қош бол, Роман Евгеньевич. Осы сәрсенбіде облыс халқы әріптесіміз Роман Капняевті соңғы сапарға шығарып салды. Осы және бұдан да басқа маңызды ақпараттармен алдағы жарты сағатта таныстырмақпыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Ең алдымен елде болған жаңалықтардың жұртты елең еткізерлікте ең елеулілерін елордалық әріптесіміз Әселім Қалкеннің астаналық ақпар айдарынан көрейік. Армысыз ардақты ағайын. Астанадан ақпар айдарында осы аптада орын алған маңызды жаңалықтарды қорытындылаймыз. Ақорда, парламент, үкімет. Мен атаған осы ғимараттардан шыққан басты жаңалықтың бірі ата заңға өзгерістер енгізілетін болды. Президент жер және жер астында пайдалы қазбалар халықтықы екенін конституцияға тайға таңба басқандай етіп жазуды ұсынды. Айтпақшы, конституциялық заңдардың бірі тұңғыш президент туралы заң күшін жояды. Осылайша Назарбаев пен және оның отбасын қорғайтын заң болмайды, бір қатар артықшылықтардан айырылады. Бұл өзгерістерді конституцияға енгізу үшін бүкіл халықтық референдум өтеді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев партия қатарына шықты. Енді аманаттықтар өз күнін өзі көретін болады. Үкімет ауылды дамытуға бөлінген миллиардтарды игере алмай отыр, дейді депутаттар. Осы және басқа да маңызды жаңалықтар бойынша сараптамалық шолуды ұсынамыз. Ауыл қашан дамиды? Апта басында парламент мәжілісіне ауыл ел бесігі жобасын сүйреп келген ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров депутаттардың осы басты сұрағына жауап бере алмады. Жылда бөлініп жатқан қыруар қаржыдан дамып жатқан ауылды көріп отырған жоқпыз. 2019-21 жылдар 206 миллиард теңге бөлініп, 2600-ден астам жоба жүзеге асырылды. Алдағы 4 жылда ауылды дамытуға тағы 670 миллиард теңге қажет болады. Бұл 3,5 миллион астам ауылдағы 7 миллион тұрғының өмір сүру деңгейін жақсартуға мүмкіндік бермек, дейді министр. Алайда министрдің сандары депутаттарды сенде алмады, себебі шалғай ауылдарда жол жоқ, байланыс үзілген, интернет деген арман болған, білім сапасы сын көтермейді. ПИЗА 2018 жылғы зерттеулердің нәтижелері бойынша қала мен ауыл арасындағы білім сапасының алшақтығы 1,5 жылдан 4 жылға дейінгі уақытты қамтып отыр. Ал біздің 6293 ауылдың 3738-інде ғана, яғни 59%-інде ғана мәдениеттің саны бар екен. Яғни қалған 41%-ның өзі 2455 ауыл, яғни 2,5 мың ауылда ешқандай мәдениеттің саны жоқ. Қызылорда облысы Жаңақорған ауданының Шалқия кентіндегі 150 орындық ауылды клубтың құрылысы 50 миллион теңгенін құраса, дәл сол 150 орынға арналған клубтың Алматы облысы Алакөл ауданы Ақтүбек ауылында құрылысы 518 миллионнан астам қаржыны құрап отыр. Өңірде тұрақтандыру үшін жастарға жоғары ақы төленетін жұмыс орындары қажет. Дізе берсек, ауылда шешімін таппай жатқан мәселе шаршетектен, ал бюджетті жоспарлап отыратын экономика министрі ауыл жайында алдына келген қағаздағы сандардан ғана білетін сөзсіз. Ауылдағы 7 миллион тұрғының қамын қамти алмай отырған шенеуніктердің жұмысында жүйелік жоқ, дейді мәжілісмендер. Сансыз сұрақтарына мардымды жауап ала алмаған олар экономика министрі Қуантыровқа ауылға барып жиналыс өткізуге кеңес берді. Ауылға барып жүрген министрлердің ішіндегі біздің әлеуметтік желіден жалпы мына бұқаралық ақпарат құралдардан көріп отқанымыз, ол тек министр Қарашөкеев барады, басқа министрлерді ол жерден біз көріп отқан жоқ. Барлық министрлер керек болатын болса ауылдық жерге барып өткізсін жиналысты. Ол жерде жағдай бар, мәдениет үйлер бар. Ал Қуантыров министр болғалы бір ғана ауылды көрген, оның өзі қала маңындағы ауыл. Проблеманың бары шалғайды екен, ол қайдан білсін? Білмейтіні сол, тіпті ауылдықтардың қанша жала қалатынын да білмейді. Бір ауылға бардым, мен Қостанай облысына бардым, өткен
айда. Қостанай қаласына алыс емес, бірақ та келесі менің жоспарымда кішкене алыста орналасқан ауылдарды да аралап шығу керек. Жаңа Қазақстанның ауылдары дамығанша билік жер мен жер асты байлықтары халықтық екенін енді еске алып жатыр. Президент үкіметке конституцияға осыны анықтап жазуды тапсырды. Сонда жерді латифундистерден тартып алып халыққа береме. Мұнайдан түскен байлықты халыққа үлестіреме деген сауалдар туады. Әрине, егер де мемлекет бірінші халықтың мүддесін қорғауы керек. Әрине қайтарылады. Ол латифундистер, мысалға, жерді алып, сол елді мекен дамытпаса, сол халыққа жұмыс орындарын бермесе, сол игілікті бірге бөліспесе мемлекеттің байлығын. Онда қалай ол? 2,5 миллиондай ғана жер қайырылды деп отырмыз. Соған байланысты президент өте өміршең мәселені қозғады. Біздің заңгерлер, тиісті құзыретті органдар, мемлекеттік органдар, әсіресе күшті құрылымдық органдар осы бағытта енді күн құрғатпай жеделдеп жұмыс істеу керек. Латифундистер жерді егер дұрыс пайдаланбаса, заңды деп бұзса, онда әрине тартып алу демейміз, заң жүзінде қайтарып алуға мүмкіндік бар. Анада осы таяуда ғана үкіметтің отырысында министр Қарашұқыев баяндады ғой. 5 миллион жерді биыл мемлекетке қайтарамыз деп. Жақсы, бұл мәселе біз ойлағанда шешімін таба ма жоқ па оған уақыт көрсетеді. Енді елбасы мен оның отбасын қорғайтын, оған артықшылықтар беретін тұңғыш президент туралы заңның күші жойылады. Айта кетейік, тұңғыш президент туралы заңға сәйкес Нұрсұлтан Назарбаевты ұстауға, қамауға алуға, тінтуге, одан жауап алуға, не жеке басына жете тексеруге, күзетпен ұстауға болмайды. Назарбаев пен оның отбасы мүшелеріне тиесілі барлық жеке мүлікке тиісуге және шектеу қоюға болмайды. Тіпті тұңғыш президенттің елбасының қорына және ол құрған өзге де заңды тұлғаларға тиесілі мүлікке де тиісуге болмайды. Сондай-ақ конституциялық заң Назарбаев және онымен бірге тұратын отбасы мүшелеріне тиесілі банк шоттарының құпиялығына, оған қол сұқпауына да кепілдік беріп отыр. Енді конституцияға өзгеріс енсе, Назарбаев әулеті бұл артықшылықтардан айырылады. Дегенмен елбасының мәртебесі туралы ғой. Ол алдып тасталды бұл жерде. Тек қана осы мемлекеттің негізін қалаушы деген тарихи рөлі ғана сол конституцияда қалды. Сондықтан ал бұдан кейін заң конституция қабылданғаннан кейін барып конституциялық заң бірінші президент туралы ол да күшін жояды деп күтілуде. Ал ата заңда Нұрсұлтан Назарбаевты мемлекеттің негізін қалаушы ретінде айқындауға қоғам қарсылық білдіріп отыр. Әлеуметтік желі бетінде қызу талқыға түскен бұл мәселеге қатысты пікір жазушылар конституциядан осы норманы алып тастауды талап етуде. Мен айтам, халық қарсы қабылдады деп айту әлі ерте. Себебі әлі бұл туралы дауыста берілген жоқ, бұл мәселе әлі талқыланған жоқ. Сондықтан ол мәселе ерте. Ал енді біздің мемлекеттегі ең бірінші 30 жыл бұрын құрылғанда алғашқы президент болған енді Нұрсұлтан Назарбаев қой. Ол тарихи оқиға. Сондықтан бұл конституцияда біз тарихи бағасын ғана беріп, тарихи рөлін ғана көрсетеміз. Ата заңға өзгеріс енгізу үшін президент Қасым-Жомарт Тоқаев халықтың пікірімен санасуды жөн санады. Яғни конституцияға өзгерістер мен толықтырулар енгізу жөніндегі референдум өтетін болды. Бұл жайында Тоқаев Қазақстан Халықтар Ассамблеясының отырысында айтты. Біз мемлекеттігіміздің даму жолындағы жаңа кезеңге қадам басқалы тұрмыз. Осы реформалар қолға алынған кезде конституцияға енгізілетін өзгерістер мен толықтырулардың жобасын парламент қарайды деп ойлаған едік. Бұл қолданыстағы заңнамада орныққан рәсімнің бірі. Алайда алдағы ауқымды әрі маңызды өзгерістер ел болашағына айрықша әсер етеді. Сондықтан мен ата заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізу жөнінде республикалық референдум өткізуді ұсынамын. Конституцияға өзгеріс енген соң Нұрсұлтан Назарбаев экс-президент ретінде әлеуметтік қорғауға алынады. Яғни мемлекет қазынасынан оған зейнетақы төленеді, көлігі мен күзет қызметін де қаржыландырылады. Алайда Назарбаев елбасы деген титулдан айырылады. Бұның барлығын заңдық тұрғыда жаңағыдай тілдермен айтылады. Иммунитет, привилегия, эксклюзия дейді. Заңның ішінен өшіріледі. Егер жаңағы экс-президенттер, мейлі ол біріншісі болсын, бесіншісі болсын, 18-сі болсын, қылмыс жасаса, адамды машинамен езіп кетсе, ұрлық жасаса, тонаса, оны кәдімгідей сотқа тартатын мүмкіндік бар. 30 жыл бойы ел басқарып билік партиясының көшбасшысы болған Назарбаев құрған суперпрезиденттен кету жолын ұсынған қазіргі президент Қасым-Жомарт Тоқаев аманат партиясынан шықты. Енді аманаттықтар өз күнін өзі көретін болады.
Бүгіннен бастап, Аманат партиясының төрағасы ретінде өкілеттігімді тоқтатып, партиядан шығу туралы шешім қабылдадым. Өздеріңізге мәлім, президенттің қандай да бір партияда болмауы керектігін Тоқаев бұған дейін айтқан еді. Бұл саяси партиялар арасында бәсекелестікті сақтау үшін қажет. Айта кетейік, депутат Сарым Тоқаевтың партиядан кетпейтініне сенімді болғанды. Алайда оның болжамы орындалмады. Басындағы әңгімесінде 19 қаңтар күні съезде айтылған кезде мен партиядан шығам деген әңгіме жоқ. Өзінің ұсынысында партиядағы қызметімді тоқтату керек. Кез келген президент деп айтқан болатын. Мен содан жобалағанмын. Сондай-ақ Аманат партиясын парламент мәжілісінің төрағасы Ерлан Қошанов басқаратын болды. Бұл орайда Адал партиясы билік партиясының құрамына кіріп алды. Айта кетейік, соңғы сайлаудың алдында құрылған Адал партиясы сол кезде парламентке өте алмай қалған болатын. Билікке жақындау партия деген пікірде айтылған еді бұлар жайында. Бірақ адалдықтар бұл пікірлерді жоққа шығармай тырысқан есімізде. Әсел Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, Астананың Ақпар, келесі аптада жүздесуші. Осы аптаның ортасында облыс орталығы Орал қаласы мен Бөрлі аудандарының басшылары ауысты. Орал шаһарын 3 жылға жуық басқарған Абат Шыныбеков Батыс Қазақстан облысы әкімі аппарат басшысы болып бекітіліп, оның орнына, яғни Орал қаласы әкімінің орынтағына бұған дейін Бөрлі ауданын басқарған Мержан Сатқанов отырды. Мержан Мұнайдарұлы Сатқанов 1977 жылы өз өңірімізде дүниеге келген. Білімі жоғары, сонау 90-шы жылдардың аяғында шетелге шығып білім алған тәуелсіз еліміздің тұңғыш түлектерінің қатарында Түркия Республикасының 9 Эйлюл университетін қаржыгер мамандығы бойынша бітірген. Алғашқы еңбек жолын 2000-шы жылдары Орал қалалық қаржы бөлімінің жетекші маманы болып бастаған жас маман кейіннен көптеген лауазымды қызметтер атқарып, біраз жауапты мамандықтардың басын ұстады. Атап айтқанда, аймақтық кәсіпкерлік басқармасында да бас маманнан бастап, бөлім басшысы, басшының орынбасары, басқарма басшысы болып, көп жылдар еңбек етті. Артынша облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасында басқарып, облыс басшысының орынбасары да болды. Осындай қызметтің түрлі салаларынан өтіп, бай тәжірибе жинаған Мержан Мұнайдарұлы күні бүгінге дейін донорлаудан Бөрлі ауданының әкімі қызметін абыроймен атқарды. Қала активіне жаңа әкімді өңір басшысының өзі Ғали Есқалиев таныстырды. Сонымен Орал шаһары әкімі қызметінің тізгін шылбырын 3 жыл қолында ұстаған Шыныбеков мырза қала тұрғындарының ерекше есінде қалатындай қандай еңбек етті. Лауазым иелерінің берген бағасын негізге алмағанда оралдықтардың оған берер бағасы қандай? Ал жаңа әкімнің алдағы жолына атқарар қандай жаңа міндеттеліп отыр. Тілшіміз тілге тиек етсін. Қала активіне облыс әкімі Ғали Есқалиев жаңа әкім Мержан Сатқановты таныстырып, оның бұған дейінгі атқарған мемлекеттік қызметтегі еңбегіне оң баға беріп, алдағы жұмысына сәттілік тіледі. Құрметті активке қатысушылар, өздеріңіз көріп тұрғандай, Мержан Мұнайдарұлы мемлекет басқарудың барлық деңгейінен өткен тәжірибелі азамат. Бөрлі ауданын басқарған жылдары жақсы көрсеткіштерге қол жеткізді. Халық арасында үлкен қолдауға ие болды. Ендігі кезекте Орал қаласын шырайын кіргізуде бар күш жігерін салып еңбек ететініне сенімдімін. Одан әрі 3 жыл бойы Орал қаласының әкімі қызметін атқарған Абат Шыныбековтың жұмысына оң баға берілді. Абат Абайұлы білім мен біліктілігін мемлекеттік қызметте жинаған іс тәжірибесін пайдаланып, шаһар дамуына үлес қосты. Пандемия кезіндегі қиындықтарды еңсеріп қана қоймай, түрлі шектеулер енгізілген сәтте тұрғындардың әлеуметтік жағдайын жақсарту жолында тынымсыз еңбек етті. Және ол қызмет еткен жылдары облыс орталығында мемлекеттік бағдарлама нәтижесінде 18 көпқабатты үй пайдалануға беріліп, көше жарықтандыру жұмысына 14 жарық диодты шамдар орнатылды. Бұдан да өзге инвестор тарту ісіне қатысты кәсіпкерлік саласын дамытуға да байланысты жұмыстарға облыс әкімі тоқталып өтті. Облыс тұрғындарының басым көпшілігі Орал қаласында тұрады. Қаламызды қолайлы ортаға айналдырумен қатар жалпы қоғамдық саяси ахуалды да назардан шығармауымыз керек. Президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы ұсынған реформаларды қолдау және халық арасында түсіндіру жұмыстарын да жүргізуіміз қажет.
ынтымақ елдікке жеткізеді деген сөз бар. Қала тұрғындары бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, қаламыздың дамуына бірлесе атсалысады деп үміттенемін. Орал қаласының бұрынғы әкімі Абат Шыныбеков өзіне сенім артқан облыс әкімі мен оның жұмысына қолдау көрсеткен қалалық мәслихат депутаттарына алғысын білдірді. Әрине, жаңа өзіңіз айтқандай, осы жылдардың ішінде қиындыққа қарамастан, бірақ бірінші кезекте жерлестеріміздің қалалық тұрғындардың қолдауымен, өзіңіздің нақты қолдауыңызбен облыстық атқарушы биліктің тарапынан қаламызда өзіңіз айтқандай бірқатар жүйелі жұмыстар жүзеге асырылды. Әрине, қазіргі экономикалық жағдайға байланысты, пандемиялық жағдайға байланысты кейбір жобалар жүзеге аспауы қиындық болған болар. Дегенмен ең бірінші кезекте осы қиындықтарды еңсеруде қалалық тұрғындардың бірлігін баса айтқым келеді. Ал Мержан Мұнайдарұлы еңбек жолын 2000 жылы Орал қалалық қаржы бөлімінің жетекші маманы болып бастаған. Әр жылдары Батыс Қазақстан облысы кәсіпкерлікті қолдау және дамыту департаментінің бас маманы, бөлім басшысы және басшысының орынбасары. Батыс Қазақстан облысы кәсіпкерлік және индустриялдық-инновациялық даму басқарма басшысының орынбасары. Басқарма басшысы. Батыс Қазақстан облысы жолаушылар көлік және автомобильдер жолдары басқармасының басшысы, облыс әкімінің орынбасары болып қызмет атқарды. Күні бүгінге дейін Бөрлі ауданының әкімі болып еңбек етті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК 42 телеарнасы. Өңірімізде бүгінде өте өзекті болып отырған Бөкей ордасы және Жәнібек ауданына салынып жатырған жолдың уақытылы жетпеуіне өкілетті орган өкілдерінің өздері кінәлі. Шалғай аудандарға бара жатырған жолдардың ащы шекші шұбатылып, созбалаңға салынуына жұмысты жедел жүргізудің орнына сөзбүйдаға салып, жылдан жылға созып жүрген сол салаға жауапты тұлғалардың жазықты екені анықталды. Сонымен жол салу неге жылжымай жатыр деген сауалға жоғарыдан қажетті қаржы бөлінбей жатыр деп кінәні үнемі үкіметке жауып, өздері сүттен ақ судан таза болып шығып, ауыздарын қу шөппен сүртіп отыратын шенеуніктердің де шындығы ашыла бастады. Бүгінгі таңда осы жол мәселесі сол саладағы бірнеше лауазымды мемлекеттік қызметкерлердің жылы орындарын суытып, жұмыстан босатылуына себеп болды. Басқа-басқа мемлекет басшысының Батыс Қазақстан облысындағы жолдарды жөндеу бойынша берген жедел тапсырмасын уақытылы орындамаған үшін Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының Батыс Қазақстан облыстық филиалының директоры Әмір Кәрімбаев қызметімен қош айтысты. Өткен аптада өңірге жұмыс сапарымен келген Қазақстан Республикасы премьер-министрі Әлихан Смайылов облыс тұрғындарының сорына айналған жол мәселесінің күн тәртібінен түспейтінін, күре жолдарды күрделі жөндеу жұмыстарына күн өздірмей кірісетінін мәлімдеген болатын. Министрдің мәлімдемесін толығырақ алдағы тілші материалынан бірге көрсек. Кеңес ташқан премьер-министр бірінші кезекте облыстың шешілмеген басты мәселелерінің бірі жол құрылысына тоқталды. Үкімет басшысы президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың «Егемен Қазақстан» газетіндегі Батыс Қазақстан облысының жолдарының жағдайына арналған «Күре жолдағы күрсініс» мақаласын оқып, өзіне және облыс басшылығына барлық қажетті шараны тез арада қабылдауды тапсырғанын жеткізді. Әлихан Смайылов бұл мәселенің көп ұзамай бір жақты болатынын да атап өткен еді. Осыдан тура бір жыл бұрын дәл осы салаға жауапты орынбасарыңыз дәл осы жолдардың сапасына байланысты президенттің тапсырмасымен қызметінен босатылған еді. Бір жыл өтсе де проблема әлі шешілмеген. Әлде өңірдің проблемалары тез әрі тиімді шешілу үшін үнемі біздің президент араласып тапсырма беру қажет пе? Президент сынынан кейін Батыс Қазақстан облысында жол жөндеу жұмыстарының кешігуіне байланысты Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы және Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің автомобиль жолдары комитетінің бірқатар қызметкерлері жауапқа тартылды. Бұл туралы Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің баспасөз қызметі мәлімдеме жасады. Мемлекет басшысының Батыс Қазақстан облысындағы жолдарды жөндеу бойынша тапсырмасы уақытылы орындалмаған үшін Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы Батыс Қазақстан облысы филиалының директоры Әмір Кәрімбаев жұмыстан босатылды. Бұдан басқа әкімшілік сипаттағы шаралар Қазорталық аппараты және Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің автомобильдер жолдары комитетінің басшылықтағы бірқатар қызметкерлері мен мамандарына қатысты қолданылды делінген хабарламада. На первом этапе недостаточное финансирование, что не позволило провести. Алдыңғы кезекте қаражаттың жеткіліксіздігі, екіншіден 2 жылға созылған пандемияның да салдары бұл жұмыстарға шектеу келтірді. Оған қоса қолайсыз ауа райы да құрылыстың жұмысына мәселе тудырды. Алайда бұл айтқан жағдайлар жауапкершіліктен жалтаруға себеп болмайды. Өйткені құрылыс жұмыстары жоспарға сәйкес толықтай аяқталатын болады.
Бұландин аталған себептерге байланысты индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі Берік Камалиев қызметінен шеттетілген болатын. Президент ұзақ жылдар бойы шешілмей келе жатқан Батыс Қазақстан облысындағы күре жолдар проблемасы бойынша үкіметке және аймақ басшысына тапсырмалар жүктеді. Осыған орай премьер-министр облыстың алыс аудандарына апарар жол келесі жылдың соңына дейін аяқталатынын да атап өтті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Алик Писаренко, Гүлнар Омарова, ТДК 42 телеарнасы. Батыс аймағында жолдың нашарлығынан ба, әлде бұдан да басқа мәселелер бар ма, әйтеуір жолаушылар тасымалы саласы жөнді жолға қойылмаған. Мәселен, алыс елді мекендерге батыс өңірі тұрғындарының басым бөлігі жеке таксилермен қатынауды қолайлы көргендіктен жола құғыны да жылма-жыл көтеріліп, жолдағы өлім жетімде жиілеп тұр. Себебі жеке такси көліктері жолаушылар тасымалдап пайда табуды тиімді көргенмен жеме-жемге келгенде жауапкершілікті мойындармен көтергілері келмейді. Сол себепті бүгінде кім көрінген такси болып, бүтін халықты тасымалдап жүр. Ал алыс аудандарға тасымалға шығарылған автобустардың сапасы сын көтермейді, шұрық тесік шанағынан қыста қар кіреді, жазда шаң кіреді, оның үстіне жолдың нашарлығынан екі күннің бірінде сынып істен шығады. Жуырда ғана қала маңындағы ауылдарға қатынайтын қоғамдық көліктердің жүргізушілері жалақыларының аздығынан жұмысқа шығудан үзілді-кесілді бас тартып, соның салдарынан такси қызметінің аспандап кеткенінен де жақсы таныспыз. Ал сауылдарды қаламен қатынасын айтамыз ау, қала ішілік қоғамдық көліктердің де қазіргі халі мәз емес. Оралдықтар кешегі карантиннен кейін көптеген қоғамдық көліктердің жүрістерінен жаңылып, қозғалыс сұлбаларының өзгерген өз алдына автобустардың сапасының сын көтермейтінін де жиі сын қалып жүр. Бүгінгі таңда шаһар ішінде жолаушылар тасымалдау үшін күн сайын 270 автобус рейске шығып жүрсе, тұрғындарды толыққанды тасымалдап регламентті реттеу үшін 400-ге жуық қоғамдық көлік қызмет көрсетуі керек екен. Автобус жетпегендіктен жолаушылар тасымалымен айналысатын мекемелер қолда бар тозығы жеткен көліктерді лекерлеп тасымалға қосып жүр. Сонымен жолаушы тасымалы саласындағы жиналып қалған осындай түйткілді мәселелерді әрмен қарай тілшіміз тілге тиек етсін. Таза емес, шылас, шаң, кондукторлар обращениялары не очень деген. Қала автобустарына тазалық жетіспейді. Автобустардың тозығы жеткен, оларды алмастыру керек. Бұл біз тілдескен оралдықтардың автобус қозғалысына берген бағасы. Автобустардағы қызмет сапасы мен жүру регламенті азаматтардың көңілінен шықпай жатады. Жолаушылар тасымалына жауапты мамандардың таратқан ақпарына сүйенсек, қазіргі таңда 6 автопарк жолаушыларды тасымалдаумен айналысады. Яғни 27 қалалық, 10 саяжай және 6 қала іргесінде орналасқан елді мекендер жалғайтын автобустар қызмет жасайды. Қаңтар айында Ақжол авто жауапкершілік шектеулі серіктестігі, Алай Парус, Орал Техсервис жауапкершілік шектеулі серіктестігін шарттық міндеттемелерді толық жойылмауына байланысты, міндеттемелерді орындамауына байланысты сотқа дейінгі шаралар алынған болатын. Қазіргі таңда осы барлық құжаттар осы екі тасымалдаушы кәсіпорыннан толық жойылмады, алайда бір қатар жұмыстар реттелді. Мысалы, Алай Паруста, Ақжол Автода, ал Орал Техсервисте толық барлығы жойылмауына байланысты осы сотқа материалдар жолданды. Өткен жылы осы әлеуметтік тасымалдауды жүзеге асырып отырған автопарк өкілдеріне қалалық бюджет есебінен 2 миллиард 45 миллион теңге көлемінде демеу қаржы төленген. Биыл 414 миллион теңге субсидия төленіпті. Бұл қаржыға қаңтар мен ақпандағы шығындар өтілген. Жалпы облыс әкімінің алдында жиында бүкіл автобус көлігімен айналысатын кәсіпорын басшылары болған жиында 3 түрлі мәселе қойдық. Біріншісі осы қайткен күнде де субсидия көлемін ұлғайту, екіншісі дифференциалды тариф дейді. Мысалы басқа қалаларда сен электронды картамен төлесең 80 теңгеде, қолма қол ақшамен төлесең 150 теңгеге жетеді. Сол біздің қалада енгізілмеген, соны қайткен күнде де бұл енгізу. Жолаушыларды тасымалдау ассоциациясының басшысы Нұрлан Бекқайырдың сөзіне сенсек, барлық автопарктың бере жақтарын төлеп, шығындарды жабу үшін бюджеттен 3 миллиард теңгеден астам субсидия төленуі тиіс. Тарифтің көлемі 17 жылдан бері өзгерген жоқ. Ал оның бер жағында бүкіл тарифқа құрайтын мына ГСН дейміз, жанар жағармайлары
қосалқы бөлшектер, автошинелдер, аккумуляторлар, ну, бәрі де өсіп кетті. Енді тарифтің тек қана 80 теңге күйінде қалуы, ол әрине өте қиындау, ол бюджетке де қиындау. Мана есептелген тарифпен қолданыстағы тарифтің арасында айырмашылық өте. Сондықтан да тарифтің көлемін негізі кәсіпорын дардың ұсынуы 100 теңгеге көбейді. 420 автобус емес, со 370-ден 270 автобус бар деп айттым, ол күнбеген шығып жүрген. Соларды есептегенде барлық басқа шығындардың бәрін алып тастағанда, солардың тек қана жүріп тұруы үшін жылдың аяғына шейін биылға 3,9 миллиондай ақша қажет. Өткен жылы 5 автопарк 79 жаңа автобус сатып алды. Бұл тозығы жеткен автобустардың 47%-ын 36%-ға дейін азайтуға мүмкіндік берді. Сала мамандары биыл да автопарк өкілдері несие алып жолаушыларды тасымалдайтын жаңа темір тұлпарларды сатып алуды жоспарлап отырғандарын айтады. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунажев, Мержан Қажгереев, ТДК ТВ телеарнасы. Елдегі қалтаны қаққан қымбатшылық пен экономикалық жағдайдың тұрақсыздығына байланысты еліміздегі 1200-ден астам кәсіпорын 1 миллионнан астам қызметкерлерінің жалақысын көтермек. Бұл туралы алдағы қаржылық шолу айдарында әріптесім Айнұр Төлеуғалиқызы толығырақ айтатын болады. Бірге көрейік. Кеш жарық, қымбатты телекөрермендер, бұл қаржылық шолу айдары алдағы бірнеше минутта мен сіздерді әлемдегі және елдегі экономикалық жаңалықтармен таныстыратын боламын. Арнамыздан алыс кетпеңіздер. Қазақстанда 1200 кәсіпорын 1 миллионнан астам жұмысшының айлығын көтерді. Мұнайға қызмет көрсетуші кәсіпорындардың еңбекақысы көлемінің теңсіздігін азайту үшін Самұрық қазынаның тендеріне қатысушылар үшін бағаны түсіру шегі 15% болып белгіленді. Бұл туралы Қазақстан Республикасының бас мемлекеттік еңбек инспекторы Төлеген Оспанқұлов орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте мәлімдеді. Еңбек дауларының басым бөлігі негізінен Маңғыстау облысында тіркеліп отырғанын айттық. Осыған байланысты үкімет оның ішінде біздің министр бұл мәселеге ерекше мән беріп отыр. Премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов басшылық жасайтын арнайы жұмыс тобы бар. Жаңаөзен қаласының проблемалық мәселелерін шешуге арналған ведомстволарының штаб құрылған. Оны облыс әкімі басқарады. Наразылық акциялары мен еңбек даулары негізінен мұнай сервис кәсіпорындарында болып жатады. Бұл жерде мен мұнай сервисі деп қосалқы мердігерлер туралы айтып отырмын деді. Олардың бәрі өз жұмыскерлерінің айлығын көрсетуді талап етеді. Өйткені қосалқы мердігерлердің айлығы бас мердігерлер жұмысшыларының айлығынан әлдеқайда аз деп атап өтті комитет өкілі. Комитет мамандары осының бәрін ескеріп, талдай келе Самұрық қазына компаниясының тендер өткізу тәртібіне өзгеріс енгізу туралы шешім қабылдаған. Тендерге қатысу кезінде бағаны төмендету шегі белгіленеді. Бұрын бағаны төмендету шегі 30%-ға дейін болса, қазір 15%-ға дейін ғана түсіруге болады. Жеке тауарларды бассыз әкелудің құндық және салмақтық шегі өсті. Тауарларды басшыз әкелудің құндық және салмақтық шегі жаңа ұлғайтылған шектерді биылғы 1 қазанға дейін қолдануға мүмкіндік бар. Бұл туралы мемлекеттік кірістер комитеті мәліметті. Евразиялық экономикалық комиссия кеңесінің жеке пайдалануға арналған тауарларға байланысты жекелеген мәселелер туралы шешіміне енгізілген бұл өзгерістер бүгіннен бастап күшіне енді. Онда Евразиялық экономикалық одақтың кедендік аумағына әуе көлігінен ерекшеленетін көлік түрлері мен жеке пайдалануға арналған тауарларды басшыз әкелудің құнды және салмақтық шектерін 500 евродан 1000 евроға дейін және 25 килограммнан 31 килограммға дейін арттыру көзделген. Жеке пайдалануға арналған тауарларды басшыз әкелу шегін уақытша арттыру Қазақстан, Беларус, Қырғыз республикалары мен Ресей Федерациясы үшін енгізіледі. Армения республикасында бұл шектер бұрынғы деңгейде қала бермек. Егер багажда әкелінетін жеке пайдалануға арналған тауардың құны 1000 евро сомасынан асатын болса, және олардың салмағы 31 килограммнан асып кетсе, алушы кедендік бажды құнының 30% мөлшерлемесінде, бірақ құндық және салмақтық нормалардан асып кету белгіленгенде салмақ бойынша 1 килограмм үшін 4 евродан кем емес мөлшерде төлеуі қажет. Еліміздің шет мемлекет алдындағы қарызы азаяр емес. Бұл елімізде өндірілетін алтын резервтерінің қорынан да көп болуы мүмкін.
Қазақстан қаржыгерлері қауымдастығының талдау орталығы 2021 жыл бойынша сыртқы секторға кезекті шолуын жария етті. Сарапшылардың пайымынша 2022 жылы сыртқы қарызды төлеу жөніндегі міндеттемелер Қазақстанның алтын валюта резервтерінен де асып түсуі мүмкін. Мүмкін 2021 жылы төлем балансы бойынша ағымдағы шот тапшылығы сауда балансының профицитін 2 есе ұлғайту есебінен 0,8 миллиард ақш долларына немесе 13%-ке қысқарған. Шикізат пен металдар бағасының өсуі және олардың жеткізу көлемінің төмендеуі аясында экспорт бір жылдың ішінде 13 миллиард долларға немесе 28%-ке ұлғайған. Мәселен, 2021 жылы мұнайдың орташа бағасы 64%-ке, мыстың бағасы 52%-ке, алюминий бойынша 44%-ке өсті. Бір жылдың ішінде импорттың өсуі тек 2,6 миллиард долларды немесе 7%-ті құрап отыр. Тұтыну және өнеркәсіп тауарларының жекелеген санаттары бойынша импорттың өсуі шетелден әкелінетін машиналар мен құрал жабдықтың азаю есебінен бір деңгейде шыққан. 2,2 миллиард доллар немесе бұл 16%. Қаржылық шолу айдарын одан ары қарай жалғастырамыз. Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері әлемде құм тапшылығының жақындап келе жатқанын айтты. Бұл құрылыс саласына қажетті материалдардың жыл сайын көп өндірілуімен байланысты болып отыр. Мұндай жағдай жер бетінде халық санының артуы мен урбанизация процесінің қарқын алуымен де байланысты. Мамандар құм дағдарысын болдырмау үшін шұғыл шара қабылдау керек дейді. Жалпы құм судан кейінгі ең көп сұранысқа ие ресурс болып саналады. Жыл сайын дүние жүзі бойынша халық санының 50 миллиардтан астамы құмды тұтынады, яғни 50 миллиард тоннасы осы салада қолданысқа ие. Ұлттық банк төрағасы Ғалымжан Бірімтанов базалық мөлшерлемені көтеру туралы пікір білдірді. Бұл туралы Tengri.News.kz мәлімдеме жасады. Яғни Бірімтановтың айтуынша, қазіргі жағдай инфляциялық өсу үрдісін кері қайтару үшін базалық мөлшерлемені арттыру қажет. Бұл ретте базалық мөлшерлеменің деңгейіне қатысты шешім теңестірілген және бұл шешім оның экономикалық белсенділікке кері әсерін ескере отырып қабылданады. Біз бұдан несиелеуге және экономикалық өсуге айтарлықтай қауіп төндірмейтін көріп отырмыз. Бірақ инфляцияны бақылау үшін аса маңызды. Белгіленген базық мөлшерлеме деңгейінде қатысты айтылатын болсақ, қазіргі уақытта оңтайлы шешім болғаны сөзсіз. Және қалыптасқан жағдайға байланысты жұмсартылған ақша кредит саясаты бір мезеттік күмәнді пайдаға кенелтуі мүмкін. Бірақ ұзақ мерзімді перспективада оның салдары қайтарымсыз болады, деді Пірімтанов брифинг кезде. Сонымен қатар ол мәліметке сәйкес, несилендіру көлемінің өсуіне қарап, экономикалық белсенділікті бағалауға болады. Мәселен, 1-ші 90-да экономикаға берілген жаңа кредиттердің көлемі 2021 жылдың осы кезеңмен салыстырғанда 25,3%-ке ұлғайған. Оның ішінде бизнес 19-да 16%, халыққа 32-де 5% несие берілген. Қымбатты телекөрермендер, қаржылық шолу айдарына осы аптада келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен сіздермен келесі сенбіге дейін қоштасамын. Эфирде амандықпен жүздескенше, теңгеміз тұрақты, экономикамыз қуатты болғай. Қалтаны қаққан қымбатшылық қара халықты күннен күнге қыспақ қалып қаусырып барады. Ғымалы таусылған бір топ ақтөбелік аналар базардағы бағаны бақылауға әлдері келмей отырған әкімдік алдына барып, көптен көкейлеріне жиналған жанайқайларын жеткізді. Олар ай бойына титықтап жүріп жинаған жалақымыз, тапқан табысымыз тамақ алуға жетпейді деп зар қақты. Ал аймақ басшысы Оразалин Мырза болса, әрбір өңірдегі әкім қара әріптестерінің біздің өңірде өзге өңірлермен салыстырғанда баға өте төмен деп үкіметке айтатын өтірігін аналарға айтып ақталмақ болғанмен, ашынған аналар шындықты айтып шырылдап, шенеунікке жақ аштырмады. Амалсыз бағаны арзандатуға барымызды салып жатырмыз деген облыс әкімі оңдасын Оразалин өз отбасынан қазір азық-түлікке айына қанша қаржы жұмсайтынынан да хабарсыз болып шықты. Аналар әкімге кеңседе отыра бермей, елдің алдына шығып, базарда аралап, бағамен танысу түсінді. Ол қыз өсіріп отырған аналардың осындай ұсыныс айтып, қайғай ұлыққа ұрсатындай да жөні бар. Себебі бір қап қанттың құны 27 мың теңге тұратынын ескерсек, айлығы 50-60 мыңнан артылмайтыны. Адам жарты жалақысына бір қап қант алса, қалған шайлығын қай ақшасынан айырады.
Сонымен тапқан табыстары тамақтарынан артылмай отырған ақтөбелік отбасылардың жанайқайын толығырақ тілшіміз жалғасын. Тапқанымыз күнделікті асуымызға жетпейді деп ашынған аналар таң атысымен облыстық әкімдігі ғимаратына жиналды. Азық-түлік құнының күннен күнге қымбаттауы әбден титықтатып жіберген. Ал тұрақтандыру қорына дүкендерге әлеуметтік тауарды әкімдіктегілердің таратып жатырмыз дегені жалған болып отыр. Картоп 290 теңге тұрады, жуа 220 теңге тұрады. Төмендегі магазиннен барып ең құрайлы нан алайық десек 130 теңге тұрады ғой. Батон 150 теңге дейді. Шекер 517 теңге болып тұр. Жиналған аналар күнделікті ішер шайымыз бен майымыз, қант пен макарон, картоп бағасы арзандаса дейді. Осы өтініштерін облыс әкімі Оңдасын Оразалинге ескерту үшін жиналыпты. Әкімге келіп тұрмыз, Оразалинге келіп тұрмыз, бірақ Оразалинге өмір көрмейміз. Есігінің сыртына қайтамыз, ол кісіні көрмейміз, халықтың алдынан көрмейміз. Бірақ әйтеуір ана суретке түсіп, ана міне халықпен араласып атыр деп жібереді, бірақ біз ол кісіні көрмейміз. Жиналыстан шыққан Оңдасын Оразалин аналарымен кездеспеді, бірақ аймақтан қазынасын қадағалап отырған әкім өз отбасының бюджеті жөнінде ештеңе айтпады. Әйтсе де азық-түліктің қымбаттап жатқанын сезгенін мойындады. Қазір сырттан келетін көкөніс пен қант, майдың құнын тұрақтандыра алмай отырмыз дейді. Үкімет басшысы тікелей өзінің жиналысын өткізіп, талдау жасайды. Қазіргі таңда басқа өңірлерге қарағанда біздің Ақтөбе облысының бағалары жалпы күрт өсіп байқалмайды. Ол жоғары екен жоғары, біз оны мойындаймыз, оны жоққа шығармаймыз. Бірақ басқа өңірлерге қарағанда салыстырмалы түрде тұрақтылық бар. Өзімізде өндірілетін сүттің литрінің өзі Ақтөбеде 300 теңгеден, қаймақтың жарты литрі 1500 теңгеден сатылуда. Тауық жұмыртқасының 10 данасы 600 теңгеге дейін барады. Ал сиыр етінің ең арзаны келісіне 2200-2500 теңгеден сатылып жатыр. Мейірман Романұлы, Еркебұлан Серікұлы, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы Ақтөбеден. Тамақ құнының қымбаттауы түптеп келгенде басқа қызмет түрлерінің де артуына түрткі болып отыр. Бүгінде базардағы баға нарық құнында құбылтып, қызметтерін қымбаттатып тұр. Әр саладағы бұрынғы белгіленген бағалар мен қойылған құндар бүгінде құнын жойып, қайта қарауды қажет етіп жатыр. Мәселен, Қостанай облысында жекеменшік балабақшалар бұрынғы бағамен жұмыс жасаудан бас тартып отыр. Себебі балабақша басшылығы тамақ бағасы қымбаттады, ал бөбекжай ақысы сол қалпы дейді. Олар ақыны қымбаттату туралы арызда жазып қалдырған. Әзірге арыздар қаралу үстінде. Сонымен ендігі күнде елімізде тамақтану орындарының құны мен балабақшалардың ақысы шарықтап шыға келетіндігіне де еш шүбә жоқ. Қостанайдағы жағдайда толығырақ тілші материалынан көрейік. Бір жарым жылдан бері Қостанайда жекеменшік балабақшаларда азық-түлік бағасын көтеру мәселесі өзекті. Тамақтың бағасы қымбаттағаны жекеменшік мектепке дейінгі мекемелердің иелеріне қиындық туғызуда. Балаларды күн сайын тамақтандыру керек, ал күн санап азық-түліктің бағасы шарықтауда. Біздер тағамдардың есептелген құнын қажетімізге жеткізе алмаймыз. Әсіресе көкөністер мәселесі қиын. Мысалы, бір жыл бұрын картоптың бағасы 100 теңге болса, қазір 200 теңгеден саудаланып жатыр. 40 қабаттың да бағасы шарықтауда. Қазіргі таңда ата-аналар мектепке дейінгі мекемеде жоғарғы топ үшін 16,000 теңге төлейді, яғни күніне 600 теңгені құрап отыр. Алайда 5 мәрте баланы осы ақшаға тамақтандыру мүмкін емес. Жекеменшік балабақшалардың басшылары тығырықтан шығатын екі жол бар деседі. Бірі ата-аналар есебінен бағаны көтеру. Біздер басшылыққа өтініш жаздық, яғни қалалық білім беру бөліміне хабарластық. Олардан тұрақтандыру қорынан азық-түлік бөлуді сұрадық. Бүгінгі таңда балаларды дұрыс тамақтандыра алмай отырмыз. Алайда азық-түлік тасымалдайтын мердігерлерге ешкім көмекке келмеген білім басқармасы болса, мәселені шеше алмайтынын хабарлады. Ал балабақшадағы тамақтандыру мәселесі күн тәртібінен түспейтін мәселе екен. Қазіргі таңда азық-түліктің бағасы есептеліп жатыр. Осы аптада баға бекітіледі деп ойлаймыз. 10-15% бағаны көтереді. Біздер орташа есеппен 2000-2500 теңгеге көбейтуді жоспарлап отырмыз. Қазір анығын дөп басып айта алмаймын. Білім басқармасының мамандары балабақшадағы тамақтану бағасын 2 айдай уақыттан соң бекітетінін хабарлады. Алайда мамандар бағаны бекіткенше азық-түліктің құны қанша теңгеге өсетіні беймәлім. Ажар Хамитова, Нина Шапо, Елена Досова, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Бұл апта батыс өңірінің бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері мен көзі қарақты көрермендер үшін өкінішке орай өте өкінішті қайғылы жағдаймен басталды.
Өңір көрермендерінің көзайымын айналған өз саласының байталма маманы, қимас әріптесіміз Роман Капнеев жүрек талмасынан дүйсенбінің таңында дүние салды. Саналы ғұмырын журналистика саласына арнаған Роман Капнеев көп жылдар бойына біздің ТДК 42 телеарнасының алғаш аяққа тұрып, қазіргі дамуына дейін аянбай қызмет еткен майталма мамандардың бірі де біреге еді. Осы жылдар аралығында ол өзінің ізінен ерер қаншама ізбасар шәкірттерді тәрбиеледі. Өңірдің өркендеп өсуіне, соның ішінде облыс орталығы Орал қаласының да осындай дәрежеде дамып жетілуіне ТДК 42 телеарнасының да қосқан үлкен үлесі бар екенін ел жұрт жақсы біледі. Себебі біздің арна айтпаған, телеарна түсірмеген мәселелер бұл маңда кемдеген. Соның бел ортасында әменді әріптесіміз Роман Капнеев жүріп, көптеген түйткілді мәселелерден өткір материалдар жасап, кемкетіктерді көгілдір экраннан көтерді. Романның репортаждарын көріп, көңілдері толатын телекөрермендер түйткілді мәселелерін тек романның түсіріп, соның ғана көрсетуін өтініп сұрайтын. 50 жасқа қараған шағында жарық жалған мен мәңгілікке қош айтысқан әріптесімізді осы аптаның сәрсенбісі күні өңір жұртшылығы өкінішпен соңғы сапарға шығарып салды. Романмен қоштасуға келген халықтың да қарасы қалың болды. Арнамыздың атына айтылған көңіл айту жеделхаттары жер-жерден толасы түсіп, әлі күнге дейін көптеп келуде. Осыдан ақ әріптесіміздің жарты ғасырға жетпес қысқа ғана ғұмырында қалай өмір сүрген қапысыз сезінеміз. Әріптесімізді соңғы сапарға шығарып салу сәтін әрмен қарай тілшіміз Азар Асқар қызының материалынан көрейік. Ақжайық жұртшылығы журналистикада өзіндік қолтаңбасын қалдырған білікті кәсіби журналист Роман Капняевті соңғы сапарға шығарып салды. Роман Евгеньевич ТДК 42 телеарнасының келбетіне айналып, арнамыздың дамуына үлес қосты. Ол саналы ғұмырында журналистика саласында түрлі бұқаралық ақпарат құралдарында қызмет жасап үлгерді. Телеарна ашылған кезден бастап түрлі хабар дайындап, тікелей эфир мен кешкі жаңалықтарды тізгіндеді. Көзі қарақты көрермен бақиға аттанған әріптес Әріптесіміздің материалдарын асыға күтіп, қарап, сюжеттерін бірден танитын. Ол түрлі тақырыпты жазып та айта білген журналист. Роман Капняев эфирге материалдарын дайындаған кезде тақырып таңдамай, түрлі проблеманы да азаматтардың қуанышын да бөлісті. Бұқара халық мәселесі болса Романға айтуға асығатын. Кәсіби маман көпшілікке көмектесу үшін аянбай қызмет жасады. Роман Евгеньевич Капняевті 90 жылдардан бері танимын. Сол кезде мен баспасөз қызметінде жұмыс істейтін едім. Ол өзісінің кәсіби шебері болды. Біз онымен қоян қолтық үнемі жұмыс жасадық. Ол сюжеттерді үнемі талмай ізденіспен жасайтын, оның материалдары кәсіби тұрғыда объективті түрде болды. Роман Капняевті ақтық сапарға шығарып салуға келген бұқара халықтың қарасы көп. Жерлеу рәсіміне қатысқан туматус, дос-жаран мен қала тұрғындары марқұм туралы естеліктерін былай деп баяндайды. Өте ауыр қаза, бірден айту өте қиын. Романның жарқын бейнесі әрине жүрегімізде сақталады. Өңірде екі ақ телеарна бар. Онда жұмыстайтын әріптестердің мұңы да бір, жыры да бір, сыры да бір. Сондай бір сыралғы қолынан келетін репортаждар өткір, ойы тұшымды керемет азаматтан айырылып отырмыз. Бұл аймақтық тележурналистика үшін орны толмас қаза. Романмен біраз уақыт бірге жұмыс істедік. Өте көңілді, ашық, жарқын, жайдары, кез келген нәрседен жаңағы күлдіртіп, сондай бір көңіл жүретін еді. Сосын екінші қыры өте алғыр болды, өте пысық. Барған жерден бір емес бірнеше материал алады. Түске дейін жаңа бірнеше материал алады. Сондай бір еңбек өнімділігі өте жоғары. Іскер алғыр әріптес болды. Әріптесіміздің отбасы мен тума туыс достарына қайғыра көңіл айтамыз. Марқұмның топырағы торқа боп, жаны жәннәтті шалқысын. Роман Капняевтің жарқын бейнесі көрермендер мен әріптестерінің жадында мәңгі сақталады. Ажар Хамитова, Нұрлан Қонашев, Ержан Қажгереев, ТДК 42 телеарнасы. Романның рухына бізде басымызды иіп тағзым етіп, оның жарқын бейнесі жадымызда мәңгілікке сақталады демекпіз. Құрметті телекөрермен, біз тура осы жерден тізгінді сәл-пәл тежеп, кезекті қолып қатер айдарына бермекпіз. Айдарымыздың тұрақты шолушысы әріптесіміз Айдос Мәлігұлы. Ал құрметті телекөрермендер, мен өздеріңізбен келер сенбіге дейін қоштасамын. Келер сенбіде амандықпен көріскенше.
армысыздар, бұл қауіп-қатер айдары. Алаяқтардың айласы таусылар емес. Қазір тіпті алаяқтықтың түрі де көп. Телефон арқылы қоңырау шалып, барлық ақпаратты біліп алып, азаматтардың бар тапқан таянғанын қалтасына басып, зым-зия жоғалады. Алаяқтардың бірі банк қызметкерімін де өзін таныстырса, енді бірі осы қылмысты ашатын полиция қызметкерімін деп қоңырау шалатын болыпты. Тәртіп сақшылары алаяқтардың құрбаны болмасы үшін телефон тұтқасын тастап, әңгімені сол бойда үзуге кеңес береді. Десек те, азаматтарға хабарласқан алаяқтар телефон иесі туралы ақпаратты қайдан және қалай алатыны беймәлім. Полиция қызметкерлерінің таратқан ақпаратына сүйенсек, 2022 жылы 232 алаяқтық дерегі тіркелсе, олардың 122-сі интернет алаяқтығына тиесілі. Өткен жылғы мәліметке сүйенсек, Орал қаласында 2021 жылдың 4 айында 429 алаяқтық қылмысы тіркелген. Тәртіп сақшылары азаматтарды алдап арбап, ірі көлемде ақшасын жымқырған жандар қылмыстық кодекстің 190 бабы 3 тармағы бойынша 7 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін екенін еске салады. Представляют сотрудника Министерства внутренних либо региональных. Алаяқтар ақшаны жымқыру мақсатында түрлі әдіс-тәсілдерді қолданады. Қазіргі таңда полиция қызметкерлері болып хабарласатын жандар да бар. Олар өздерін министрлік немесе өңірлік департаменттің қызметкерлері болып таныстырады. Алаяқтар тәртіп сақшысымын деп осы қылмысты ашу үшін азаматтардың барлық жеке ақпарын сұрап алады. Барлық код, заңсыз жолмен рәсімделген несиені жабамыз деп қосымша несие рәсімдеп жатады. Сол себепті азаматтарға мәліметтерді жіті тексеріп, алаяқтардың айтқан мәліметіне сын көзбен қарауға шақырамын. Қостанайда Антарес Лимитед қаржы пирамидасының жолы кесілді. Аталмыш мекеменің кеңсесі қаланың қақ ортасында орналасқан. Экономикалық тергеу департаменті заңсыз қаржы қызметі ұйымдастырғаны үшін қылмыстық іс қозғады. Қаржы пирамидасын ұйымдастырған жандар салымшыларға күн сайын инвестиция сомасынан 0,5-2% береміз деп уәде беріпті. Қазіргі таңда күдікті деп танылған азаматтарға қатысты тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Организаторы финансовой пирамиды. Қаржы пирамидасын ұйымдастырушылар азаматтарды алда барып 100 ақш доллары көлемінде ақша салуға көндірген. Олар күн сайын азаматтарға инвестицияның кепілдік берілген табысын төлеп отырамыз деп сендіріпті. Ақтөбеде бопсалаушылар топ ұсталды. Олар кәдімгідей 90-шы жылдардағыдай азаматтардан ақша бопсалап келген. Қылмыскерлер кәсіпкер ай сайын 400 мың теңге көлемінде қаржы аударып отырмаса, азық-түлік дүкенін жағып жібереміз деп қорқытқан. Қоқан-лоққыдан сескенген бизнес субъектісі алдымен полиция қызметкерлеріне арыз жазып, ұстап беру мақсатында бопсалаушылармен әдейі келісімге келген. Полиция қызметкерлері қылмыстық топты ақша алып жатырған жерінде қолға түсірді. Бизнесмен оларға 100 мың теңгедей қаржы беріп үлгерген екен. Күдіктілер кінәсін мойнына алды. Олар 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Аталған факты бойынша қылмыстық кодекстің 194-ші бабы 2-ші тармағы бойынша іс қозғалды. Екі күдікті уақытша тергеу изоляторында отыр. Күдіктілердің мал мүлкі тәркіленіп, 3 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Мына масқараны қараңыз. Қарағанды облысында қарттар үйі тұрғындарының зейнетақылары мен жәрдемақылары қолды болған. Қазір осы дерек бойынша қылмыстық іс қозғалып жатыр. Қаржылық мониторинг агенттігінің Қарағанды облысы бойынша департаменті қызметкерлері тергеуге қатысты басқа да мәліметтер жария етілмейтінін хабарлады. Ал жапа шегіп отырған әлеуметтік нысанда 90 адам қамқорлыққа алынған. Оның 30-ы мүмкіндігі шектеулі жан болса, 60-ы зейнеткер. Осы қылмысты жасады деген күдікпен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодекстің 190-шы бабы 3-ші бөлігінің 3-ші тармағы бойынша Қарағанды облысындағы қарттар үйінің меңгерушісі және әлеуметтік қызметкер ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Ағымдағы жылдың 17-ші наурызында Қарағанды облыстық соты қарттар үйінің басшысына қатысты 2 ай мерзімге қамауға алу түріндегі бұл тартпау шарасын санкциялады. Тергеу жалғасуда, тергеу мүддесіне қатысты басқа мәліметтер жария етілмейді. Алматыда KSL Solutions жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бұрынғы қаржы директоры жалған құжаттар жасап, аса ірі мөлшерде ақша жымқырған. Белгілі болғандай, айыпталушы 2018 жылдың ақпанынан 2021 жылдың сәуіріне дейінгі аралықта 5 компанияның есеп шотына ақшары аудару арқылы өзіне жалпы сомасы 467 миллионнан астам теңгені құрайтын алдын ала төлем алған. Осылайша, ол KSL акционерлік қоғамына аса ірі көлемде зиян келтіріп, қылмыстық құқық бұзушылық жасаған. Сондай-ақ, жедел іздестіру шаралары барысында компанияның бұрынғы қаржы директоры жымқырған ақшаны құмар ойынында бәске тігіп жойып жібергені анықталып отыр. Сот үкімімен азамат Шөкей
Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 189-шы бабы, 4-ші бөлігі 2-ші тармағы бойынша кінәлі деп танылған. 7 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасына тағайындалды. Сондай-ақ ол 10 жыл мерзімге қаржылық жауапкершілікпен байланысты қызметтерді атқару құқығынан айырылды. Аграрлық несие корпорациясының Батыс Қазақстан Маңғыстау облыстарының филиалын басқарған Оңғарбекке қатысты сот ісі қаралып жатыр. Ол мемлекет қаржысын заңсыз иемденді деп айыпталып отыр. Прокурордың келтірген мәліметі бойынша, айыпталушы азамат өзінің қызмет бабын пайдалана отырып, ауыл шаруашылығы жануарларын өсіреді деп жалған ақпарат беріп, кейін бюджеттік кредиттерді заңсыз алуға жәрдемдескен көрінеді. Жалпы мемлекеттен 600 миллион теңгеге жуық қаражат қолды болыпты. Оңғарбек лауазымдық өкілеттердің асыра пайдаланып, ауыл шаруашылығы жануарларын өсіру ниеті туралы жалған мәліметтер беріп, кейіннен асыра мөлшерде 600 миллион теңгеге жуық ақшалай қаражатты иемдену арқылы несиелерді заңсыз алуға жәрдемдесу белгілерімен сотқа берілді. Айыптау тарапы сотқа берген дәлелдемелердің нәтижелері бойынша 4 сотталушы кінәсін толық мойындады және заңсыз қарыздарды рәсімдеуге, кейіннен ақша қаражатын ұрлауға қатысқан басқа тұлғаларды әшкерлейтін айғақтар берді. Оралда Ақжайық шағын ауданында салынып жатырған ғимараттар жанынан құрылыс материалдары ұрланды. Бұл туралы полиция департаменті мәлімдеді. Күдіктілердің Opel маркалы көлігінен құрылыс заттары мен электр бағандарына тартылатын сымдар және де басқа да дүниелерді тәркіленген. Анықталғандай, 1993 және 1987 жылы туған күдіктілер бұл заттарды қылмыстық жолмен тапқаны белгілі болды. Ұсталғандарға қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188-ші бабының 2-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Бұл осы аптадағы қауіп-қатер айдарына келтірілген ақпарат. Қауіп-қатер айдарының мақсаты қылмыстың алдын алу, ал біздің айтарымыз қылмыстың соңы жаза. Аман сау болыңыздар ағайын.